kanday majap kalganday bulaktan turat adamnın adın çıkın doğru da yok. Mesele Murat, Bulat, Ербол, Бакыт деген аттарды алып карандашы. Айтуга да акча мисти кулакка да жагынды. Әр мағына жагынды. Қазақ тіліне сабақ беретін Майқан апай айтқандай, бұла жоғары дегенде. Мұндайлар өз атын кәдімгідей мәнерлеп көтеріңкі дауыспен айтады. Ал енді айтуға да, естуге де қолай тиесіндер болады. Өзге түгіл өзіне де ұнамайдық. Әттең, қолдан келсе табанда өзгертіп, мен де әдеп аттарын біреуін емделіп алар едім. Жуырда мен газеттен оқыдым. Қытайлардың ат қоюы қызық болады екен. Бала 5-6 жасқа толғанша оның тәуелді аты болмайды. Ортаншы кенжем, сүйкімдім, жұпарым деген шартты атауларын атап жүреді. Ал бала есі кіріп 5-6 жасқа толғаннан кейін бала өзіне қандай есім атап соны таңдап алады. Міне әділдік деген осы. Жарайды, өткенге өкініш жоқ дегендей істің турасына көшелік. Менің атым Қожа. Thank you.
ana dursun. İndi mi? Basma tersini de görmeyesin. Öy! Müdü! Buna sulumuşsun! Ендігі жол сенімдерін ақтамын. Бұл шын.